саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады әлемде және қазақстанға жақын елдерде болып жатқан кейбір маңызды оқиғалардан хабардар етейін молдова астанасы кишиневте мыңдаған адам демонстрацияға шығып үкіметті еуропаға жақындаудан қашқақтап отыр деп сынады олар елдегі ірі үш банктен жымқырылған қаржыны тексеруді талап етті кишиневтегі парламент ғимаратының алдына жиналған 40 мыңдай адам үкіметті еуропа мен тығыз интеграция орнатуға шақырды олар биліктен жинақтау банкінен жымқырылған ондаға миллиард лей туралы тергеу тексеру жандандыруды да талап етті үкіметке қарсы шеруді Аброй мен шындықтың азаматтық платформасы атты топ ұйымдастырды бұл шара оя молдова деп аталатын кең көлемді қарсылық акциясының бір бөлігі молдова мен еуропадағының туларын ұстап шеруге шыққан адамдар елдің әртүрлі аймақтарынан келген олар үкімет отставкаға кет және ұрлар мен бандиттер түрмеде отырсын деп ұрандады полиция демонстранттардың жолын бөгемей сырттан бақылап тұрды дүйсенбі күні тәжікстан астанасы душанбеде осы елдегі агахан даму қорының өкілдері студенттер мен жас іскерлер арасында әлеуметтік бизнес бойынша байқау өткізіп грант таратты агахан қорының әлеуметтік бизнес грантын жеңіп алғандардың бірі мұхаммеджан абдувахид куляб университетінде электрондық кітапхана ашпақшы қордың өкілдері мұндай гранттар тағайындау арқылы студенттерді жұмыспен де қамтуға болатынын айтады байқау кезінде тоғыз жоба таңдап алынып оларға 500 бен 1200 доллар арасында қаржы бөлінген агахан даму қоры орталық зелдерінде білім беру денсаулық мәдениет және қоршаған ортаны қорғау салаларын жақсартуға арналған бастамаларға демеушілік етеді мамырдың төртігіні бішкектегі алатау алаңында екінші дүниежүзілік соғыстағы жеңістің 70 жылдығына орай мектеп оқушыларының мерекелік шеру өтті қырғызстан президенті алмазбек атамбаев қатысқан шеру кезінде соғыс ардагерлеріне құрмет көрсетіліп мектеп оқушылары соғыс пен бейбітшілік тақырыбында ән салып би биледі театрландырылған көріністер мен концерттік қойылымдарға алты мың оқушы қатысқан бұл шара тмд парламент аралық ассамблеясының қолдауымен ұйымдастырылған қырғызстандағы жеңіс күнін атап өту іс шараларына ресейдің дума депутаттары да келіп қатысып жүр жексенбінің кешінде Ақштың техас штатында полицейлер мұхаммед пайғамбардың карикатурасын салуға қатысты жиын өтіп жатқан ғимарат маңында екі күдіктіні атып өлтірді күдіктілер бірінші болып оқ деп хабарланды техастағы гарленд қаласының кертис калуэлл орталығын ұйымдастырылған сөз бостандығын қолдаушы шығармашылық өкілдерінің көрмесіне анти исламшыл ретінде танылған голландиялық саясаткер герт вилдерсте қатысып жатқан іс шараның бас ұйымдастырушысы ақштағы сөз бостандығын қорғау бастамасы атты башысы басшысы памела геллер болатын оның ұйымын кейбір америкалық белсенділер жек көруші топ деп сынайды ал геллер ғайса пайғамбардың айқышқа таңылып зәрге толы адыстың ішінде тұрған карикатурасы да біреулердің намысына тиетін шығар бірақ ешкім ол үшін кісі өлтіріп елшіліктерді өртемейді ғой ақпарат құралдары мен батыстағы элитаның Жабайлардың намысына тиеміз деп үн шығармай отыруы сорақылық деді геллер көрмені сөз бостандығын қолдау үшін ұйымдастырғанын айтады ол пайғамбар туралы салынған ең үздік карикатураға 10 мың ақш долларын тіккен карикатуралар көрмесі өтіп жатқан ғимаратқа барынша қатан күзет қойылған еді полицейлер сол маңда пайда болған екі қарулы күдіктіні атып өлтіргендерін мәлімдеді бір күзет қызметкерінің жеңіл жараланғаны мәлім болды биылғы қаңтарда мұхаммед пайғамбардың карикатурасын салып келген франциялық шарли ебдо журналының редакциясына қарулы екі адам шабуыл жасап 11 адамды атып өлтірген еді бұл әрекетті тек батыс елдері емес мұсылман әлемінің де интеллектуалдары мен жетекші теолог ғалымдары айыптап шыққан селфи фотоға түсу саясаткерлердің арасында кең тарап бара жатыр ақштың мемлекеттік хатшысы джон керри кенияға ресми сапар шегіп найроби ұлттық паркіне барған кезінде сүйкімді пілдің балаларын көріп шыдамай кетті шығыс африка елдеріне әл шабаб ұйымының содырлары жасап жатқан шабуылды тойтару мәселелерін талқылауға келген джон керри найроби ұлттық паркіндегі пілдің жетім төлдерін асырау орталығына бас сұқты өзін еш жатырғамай кішкентай тұмсықтарымен құшақтай алған бала пілдерді көріп елжіреп кеткен ақыштың тың мемлекеттік хатшысы бірден есін жиып алды да мұндай тамаша мүмкіндікті жібермеу үшін заманауи саясаткер ретінде қол телефонымен сыртылдатып селфи түсіре бастады керри селфиден соң кәнігі қызметіне қайта оралып кения мен өзге де елдердің өкілдерімен адам құқықтары мәселелерін оңтүстік суданда бейбітшілік орнату мен бурундидегі қақтығысты тоқтату жайын талқыламақшы бүгінгі жаһан жаңалықтарының реті осындай болып шықты хабарымызды веб сайтымыздан қалта телефон қосымшасы мен ютуб арнамыздан да көре аласыздар тағы жүздескенше күн жақсы